Асыл, байқай сұмай біз мәдениет қызметкерлерін бүгін мерекемен құттықтап жатырдық қой. Және тағы біреуді ұмытып баратқан жоқпыз ба? Мен сені түсінген сияқтым. Арқашанда халықаралық фестивальдердің жүлдесі оралмайтын, қоржынын толтырып келетін елімізге белді азамат Атырабаев Болат ағамызды құттықтап қоюға рұқсат етіңіздер. Бүгін және өзі ол да болса тікелей эфирде студиямызға қонаққа келіп отыр. Қайырлы таң Болат аға. Қолөнердің қас шебері аға. Мереке құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Енді біріншіден мен де сол мәдениет қызметкерімін. Өткен мейраммен әріптестерімді, достарымды құттықтағым келеді. Бүгінде мәдениет мерекесі жалпы әріптестеріме, қызметкерлеріме барлығына денсаулық тілеймін, жұмыстарына табыс тілеймін, жанұяларына береке тілеймін, еліміз тыныш болсын, бәрі де жақсы болсын. Болат аға, айтып жатырмыз ғой, сіз халықаралық өнер фестивальдерінің қатысушысыз әртүрлі. Биыл да бір халықаралық фестивальге барып қайтқан екенсіз. Өзіңіздің әсері туралы айтып берсеңіз, әсеріңіз туралы. Әрине, енді өнер жолында жүрген әр адам міндетті түрде қатысу керек. Халықаралық болсын, республикалық болсын, облыстық болсын. Сынап болу керек дейсің. Өзінің сынап, сосын жаңағыдай дәріс алып, тәжірибе алмасу деген сияқты. Сондықтан биылда бір жол түсіп, Иран мемлекетіне жол түскен, Табриз қаласына. Сонда ислам мемлекетінен 35 мемлекет қатысқан. Соның ішінде Қазақстаннан мен жалғыз өзім шебер болған. Негізі ұйымдастыру өте жоғары деңгейде болды. Халықтың өзі маған ұнады. Бірінші ойымдай сол қандай мемлекет, қандай қала деп барғанда барымыз өте қонақжайлы, кішіпейіл. Енді халықтың өзі парсы мемлекеті барлығымыз білеміз. Ұлы мемлекет кезінде парсы болып мемлекет болған. Енді қазір Иран мемлекеті халқы өте әдемі, мәдениеті әдемі. Тілі өз алдына ерекше, жаңағыдай ғылыми қызметкерлері доклад оқыған өз тілінде, ағылшын тілінде, өз тілінде тыңдағын келе береді. Керемет болды негізі. Жаңа біздің болған фестиваль өнер университеті болды. Соның ішінде студенттер де болды. Бізге әрқайсымызға студенттер берген, біз оларға жаңағыдай мастер-класс көрсеткен, шебер классты көрсеткен. Әр мемлекет өзінің жаңағы несін өнерін көрсеткен, тамашалап. Олардың мақсаты мына ислам мемлекетінде өзінің өнерін, мәдениетін сақтап қалу. Қазір жаһандану заманында ол өте қазір актуалды. Өйткені мәдениет ұмытылып бара жатыр, ұмытылмау үшін біз әр мемлекет өзінің жаңағы көрсетіп жатыр өнерін. Мен өзім шапанымды алып, туымды алып, жаңағы экспозиция ұнады, ұйымдастырушыларға да комиссияға да ұнады, керемет деп жаңағыдай алғыстарын айтып жатыр. Елімізді біледі, елбасымызды біледі, жылы сөздерді білдіріп жатыр. Мен өзім ұлттық аспаптарды алып барғанмын, зергерлік бұйымдарды. Соны өзі ерекше көріп, біздің енді батыс Қазақстанның стилі ерекше ғой. Салмақты құдағы жүзіктер бар, өңір жиектер бар, салмақты күмісті. Соны көріп таң қалып жатыр ғой, қандай керемет. Ауыр деп дейсіз. Ауыр деп салмақты. Енді оларда көбінесе ер адамдар жаңағыдай жүзіктер тағады. Енді ол түркі әлемінде жалпы солай көбінесе қалыптасып кеткен ер адамдар тағы. Сосын жаңағы бюреза тасы, енді ислам мемлекетінде ол өте сондай сүйікті тас деп есептеледі. Соның ішінде көбінесе бюреза тасымен арасында алтын аралас тастарды кездеседі екен. Соларды көріп бюреза тастарын керемет негізі. Сосын Иран миниатюра дейді, ол өз алдына бөлек ерекше. Сосын Иран жаңа әлемге танымал Иран кілемі ерекше. Соның біздің несін барып, базарына барып, көріп, ер адамдар тоқиды ғой. Соның барлығы қолдан тоқылып, соның бәрін көріп, тамашалап, үлкен әсер алып келгеніміз. Болат аға, сіздің әңгімеңізге қарап, біз де қызығып отырмыз. Жалпы сіздің қызыққандарыңыз, ал біздің елдің ұлттық құндылықтарына қызыққан жандар болды ма ол жақта? Әрине, ол мен ойлағам, енді көп қызық болмайды, қызығушылық. Дегенмен енді сауда да болды арасында. Өйткені көріп табиғи тастар, мен енді көбінесе табиғи тастармен жұмыс істеймін ғой. Таза күміс сауда да болды негізі. Келіп енді тіл білмеген қиын ғой, енді оларды фарс тілінде сөйлейді ғой, бірақ дегенмен түркі тілдестер де кездеседі. Ұқсайды, ұқсас тұрды. Иә, ұқсас. Сонымен енді бір-бірімізді түсініп, суретке де түсіп, керемет болды негізі. Оны енді сөзбен жеткізу мүмкін емес. Болат аға, менің бір қызықтыратын нәрсе, мысалы қай жерге барғанда адам шабыттанып қайтады, өзге елге барса, жаңағы бір қоржын толтырып деген сияқты.
Сіз жаңа мүмкін осы парсы еліне барып келгеннен кейін жаңа бір коллекция ойлап табасыз ба? Мүмкін сондай бір шабыт болды ма сізде? Бір ерекше сол фестивальдің әсерімен туған бір өнер бұйымдары пайда бола ма сіздің коллекцияңызда? Енді құдай қаласа болады, әрине ол әсер маған қатты болды. Шабытты берді, өйткені Иран мемлекеті өзі миниатюра жасаған кезде эмаль пайдаланады. Эмальді пайдаланған кезде түрлі түсті бояулармен пайдаланады. 1000 градуста қыздырылады ол. Сонда менде біздің Қазақстанда бар негізі эмаль пайдалану. Сонда менде жоспарда жаңа коллекцияда ойластырып жатым, эскиздері салып. Сонда мен арасында эмаль пайдалану сондай жоспарлар бар. Енді оны көре жатармыз. Міне байқауымша, бұл каталог жаңадан шыққан каталог, иә? Иә. Жаңадан шыққан. Көрсетіп қой көрермендер. Иә, міне қымбатты көрермендер, көруіңізге болады. Тамаша каталог. Бұнда Болат ағаның қолынан шыққан зергерлік бұйымдардың түр-түрі бар. Кітаптың қалыңдығы көрініп тұрған шығар өзінен. Тамаша өнер бұйымдары, міне сырғалары, жүзіктері тамаша. Бота, рұқсат болса, ал көрерменге көрсетсем. Бұл байқауымша бір сертификат сияқты ғой. Иә, бұл енді фестивальден алынған. Бұл жаңа фестивальден алған сертификат. Бұл белсенді қатысқан үшін. Сосын мына өз алдына ерекше бір сыйлық берген. Бұл сол мемлекеттің шеберлері өз қолымен жасалған. Өз қолымен қолдан жасап, ағаштан жасап, бізге берген қатысушыларға. Әдемі. Енді алдағы қойған жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Жоспарда енді біз енді өнер жолында жүргесін, біз көбінесе көрмелерге қатысқанымызды жақсы көреміз. Өйткені ол деген тәжірибе алмасу, өсу жағына ол көп әсер етеді. Сосын екіншіден халықаралық көрмелер ол өзінің еліміздің мәдениетімізді насихаттау. Ол енді 20 жылдай болды өнер жолында жүргенмін. Жоспарда бар, енді тағы да сыртқа шығу, үлкен-үлкен көрмелерге соған. Менде жаңағыдай коллекция, өзім айтқандай шабыт алып, жаңа коллекция жасауда мақсаттамын. Болат аға, ал мынандай осы халықаралық деңгейдегі көрмелер біздің Қазақстанда қашан ұйымдастырылады мысалы? Неге өткізбеске біздің елде? Енді оғанда уақыты келер. Енді мысалы біз алсақ, мына Қазақстанды өзіміз 6-7 қала болып бірігіп, суретшілер қолөнер шеберлерін одағын құрғанымыз. Енді биыл 6-шы рет болады республикалық конкурс болып жатыр. Ол енді құдай қаласа жазда ұлттық мұражайымыз ашылды, Астанада сонда болады. Соны жеңімпаздары, финалистері демеушіміз Шеврон компаниясы, соның қолдауымен жеңімпаздар жыл сайын 25 жеңімпаз болады. Әртүрлі номинациямыз. Зергерлік бар, киіз басу бар, ағаш өңдеу бар, сүйекпен жөндеу бар, текемет жасау, құрақ жасау. Соның жеңімпаздары жыл сайын шетелге шығып тұрады. Тек қана демалу емес, шетелдің шеберлерімен қарым-қатынас байланысты болады. Тәжірибе алмасады. Былтыр мысалы Қытайда үлкен не болған, әлем фестивалі болған. Сонда қатысып келді үздік шеберлеріміз. Алдыңғы жыл Катманду мемлекетіне барып келді. Оны алдыңғы жыл Индияға барып келді. Соны ынталандырды. Біз жастарымызды қазір өзімізге тартып жатырмыз, жастарымызды. Сол үйренсін деп қолдау. Алла берсе біздің Қазақстанда да өтеді дейсіз. Құдай қаласа енді үлкен сондай масштабтық жоспарда бар. Басқа мемлекеттер шақырып, ондай да бар. Уақыт көрсетеді. Уақыт көрсетеді деп жатырмыз. Уақыт не деген қасқағым дейді шаға. Мінекей бізге берілген уақытта өз мәресіне жеткен екен. Өкінішке орай әңгімеміз жаңа-жаңа қызып келе жатыр еді. Алтын уақытыңызды бөліп сізге алғысымыз шексіз. Мерекеңіз құтты болсын ең бастысы. Рахмет сізге де, рахмет, үлкен рахмет. Еліміз тыныш болсын. Әумин. Қымбатты көрермендер, мінекей студия қонағымен қоштастық, және де сіздермен де қоштасатын сәтке де келіп жеттік. Жалпы бүгін мәдениет қызметкерлері күні деп жатырмыз. Мәдениет мәңгілік, өнер өміршең деп жатырмыз. Өнерді өрге жүздіретін өнерпаздарымыздың жалпы мерекесі құтты болсын дейік. Иә, осы мерекеде тамаша өзінің өлеңін сыйлаған, шабыттанып бізге хабарласқан көрерменіңіз бар. Ендеше сізді де құттықтаймыз. Жеңімпаз атанып отырсыз, 2 бірдей билет өзіңізге жол табатын болады. Барша ақтөбеліктерді, өнерсүйер қауымды, өнерде қызмет етіп жүрген майталман шеберлерді шын жүректен мейрамдарымызбен құттықтаймыз. Қош сау болыңыздар, қымбатты көрермен. Аман болыңыздар.